Қытай туристері болса, Астана Экспо көрмесінің ашылу салтанатын тамашалауға асық қазір Бейжіндегі Қазақстан елшілігінің консулдық қызметі. Күшейтілген жұмыс тәртібіне көшіп, туристік іскерлік визаны уақытында рәсімдеп жатыр. Біздің осы елдегі меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен Экспоны көріп, Астананы араласам деген туристермен тілдесіп қайтты. Бейжіндегі техникалық университеттің 4-ші курс студенті Сювей отбасымен бірге әлемдегі ең жас қала Астананы араламақшы. Бүгін таңертең анасы Фань-Фань екеуі виза рәсімдеуге келді. Ертерек келмесе қазір кезек көп. Биыл Қазақстандағы Қытай туризмі жылын пайдаланып, саяхаттап қайтуды жоспарлап отыр. Әсіресе оларды Экспо халықаралық көрмесі қызықтырады. Қазір сабағым аяқталып, бос уақытым болғандықтан ата-анаммен Қазақстанға барып демаламыз деп шештік. Себебі, биыл Астанада Экспо көрмесі өтеді. Сондай-ақ, биыл Қытайдың Қазақстандағы туризм жылы. Бұл менің Қазақ еліне алғашқы сапарым. Алғашында визалу қиын екен деп алаңдадым. Бірақ туристерге виза рәсімдеу жылдам екен. Болашақ техникалық мамандығы иесі Сювей Экспо көрмесінде тың жаңалықтарды бірінші болып білсем деген ниетте. Оның үстіне бозбаланы Димаштың жеке концерті қызықтырып барады. Әлемдік деңгейдегі танымал жұлдыздардың концерті де қытайлық саяхаттаушылар үшін тосын сый болып отыр. Күнде сағат 9-дан 1-ге дейін, кешкі 3-тен 7-ге дейін адамдарды қабылдап, кейбір кезде сенбі, жексенбіде де адамдарды қабылдап жатыр. Өйткені бәріміз білеміз, ол ана Экспоға қазір Қытай азаматтарының қызығушылығы өте көп. Содан кейін тағы басқа арнайы шаралар бар, солған бара жатқан кісілерге біз мүмкіндігінше тездетіп, белгіленген уақыттан тыс уақыттарда да қабылдауға тырысып жатырмыз. Бейжіндегі ғана емес, өзге де шаһардағы Қазақстанның консулдық қызметі туристерге виза алу мәселесін жеңілдету және жеделдету бойынша шаралар қабылдаған. 2015 жылы желтоқсанда Қазақстан мен Қытай топтық виза берудің АДС келісіміне қол қойған болатын. Қазір жедел виза 3 тәулікте, әйтпесе 5 күнде дайын болады. Экспоға баратын туристердің құжатын қабылдайтын қосымша терезелерде ашылған. Нұрбек Бекен, Жансуй, Хабар 24, Бейжіңнен.